Ассаламу алейкум аға. Ал, жаңа жылыңыз құтты болсын. Мерекеңіз. Бүгінде бұл ақсамайлы әже ақсақалды ата кезінде отан үшін кеудесін ерлікпен оққа тосқан жандар. Оларға құрметпен қарау бүгінгі ұрпақтың басты борышы. Осы ретте Алыпшақардың Бостандық ауданы әкімдігі тарапынан сый-сияпаттар жасалып, ақжағалылар есік қағып келе жатқан мейраммен құттықтауға арнайы келген. Жаңа жылыңыз құтты болсын. Келген жылқы жылы. Жақсылық әкелсін. Деніңізге саулық берсін. Мына балаларыңыздың немерелерінің қызығын көре беріңіз. Әрқашанда ортамызда асқар таудай болып жүре беріңіз. Сіздерге көптен көп рахмет. Аудан көлемінде аталып өтіп жатқан жаңа жылдық шара аясында тартулардан тарыққан жан болмады. Мәселен, 117 мүгедек жан, 150 соғыс ардагері және 2000-ға жуық бүлдіршінге сый-сияпаттар таратылды. Оған қоса қала әкімінің атынан қамқорлық танытуды қаймықпайтын 33 жанға қомақты сыйлықтар берілді. Алматы қаласының әкімі бүкіл осы біздің әкімшілік атынан және осы комиссия атынан сіздерді жаңа жылмен құттықтап, алғысымызды айтып, мына балалардың денсаулығын, балалардың өмірін, құқығын сақтау жолындағы істеп атқан істеріңізге алғысымызды айтып, үлкен өзіміздің ризашылығымызды білгіміз келіп атыр. Ал қан майданда ерлік кешкен ата-әжелеріміз бейбіт күннің бақытты ұрпақтарына мәңгілік татулықты тіледі. Соғыс ардагерлерінің армандаған тәуелсіздігін болашақты жалғайтын жастар баянды етсін деп ақ батамен қайырды. Әйкерім Ердәулетқызы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.